Бастақ пратқарына өзімізін жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Алматыда монша түрінде жұмыс істеген астыртын казино анықталды. Қаржылық мониторинг агенттігінің Алматы қаласы бойынша аумақтық департаментінің өкілдері заңсыз ойын қызметінің жолын кесті. Тексеру кезінде мекемеде 23 ойыншы мен қызмет көрсетуші мамандар болған. Айғақ заттар тәркіленді. Астыртын жұмыс істеген казино өкілдері ішке тек тұрақты түрде келіп жүрген азаматтарды ғана өткізіп отырған. Ойыншылар қаражатты казино ұйымдастырушының есеп шоттарына аударып келген. Қазір заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерусі басталды. Елде жыл басынан бері жалған ПТР-тест анықтамасы мен вакцина құжатын жасағандарға қатысты 156 қылмыстық іс қозғалды. Оның 20-сы сотқа жолданып, 17 тұлғаға 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Бұл туралы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаевтың қатысуымен өткен ведомствоаралық топтың кезекті отырысында айтылды. Жедел алдын алу іс-шаралары мен түсіндірме жұмыстарына қарамастан заң бұзушылықтар тыйылар емес. Мәселен, күні кеше елордада қалалық емхананың екі медбикесі мен делдалдық еткен мектеп мұғалімі ұсталды. Белгілі болғандай, олар 100-ге жуық адамға жалған вакцина құжатын жасап берген. Елде өткен тәулікте 3000-нан аса адамнан коронавирус анықталды. Басым бөлігі Алматыда. Бір күн ішінде 650-ден аса жағдай расталды. Қарағанды өңірінде дерт жұқтырғандар қатары 392, ел астанасында 338 адамға артты. Осылайша пандемия басталғалы елде коронавирус жұқтырғандар саны 854 000-нан асты. Вакциналау науқанына келер болсақ, елде коронавирусқа қарсы екпенің қос компонентін салдырғандар саны 6 миллионнан асты. Ал 7 миллион 228 мың азамат бірінші дозасын алған. Шымкент қызыл аймақтан шықты, ал еліміздің 10 өңірінде эпидахуал әлі де тұрақсыз. Атап айтсақ, Нұр-Сұлтан мен Алматы және Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Маңғыстау, Павлодар және Алматы облыстары қызыл аймақта. Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Қызылорда және Солтүстік Қазақстан өңірлері мен Шымкент қаласы сары аймақ тізіміне енген. Эпидахуал тұрақты, аймақ тек Түркістан облысы ғана. Соңғы тәулікте мұнда коронавирус жұқтырудың 29 дерегі ғана тіркелген. Әлемде ерлер мен әйелдердің жалақысы әлігінге дейін теңеспей тұра. Еңбекақы тәуелділігі гендерлік теңсіздік шамамен 16%. Халықаралық зерттеушілердің тұжырымы осындай. Тақырыпты іскердің сайдарында әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова жалғастырады. Алдымен Дүниежүзілік банктен тың ақпарат. Дүниежүзілік банк Doing Business рейтингін жариялауды тоқтата тұру туралы шешім қабылдады. Бұл өткен зерттеулерде анықталған қателіктерге байланысты. Банк іскерлік және инвестициялық ахуалды бағалаудың жаңа тәсілін әзірлеуге уәде берді. Негізі бұл құжатқа қатысты сын былтыр басталған. 2018 және 20-шы жылдары бизнесті жүргізу туралы мәліметтердің бұзылғаны туралы хабарланғаннан кейін Дүниежүзілік банк басшылығы келесі есепті тоқтатып, оның мазмұнын тексереміз деген еді. Өткені рейтингті жасаушылар деректерді жинау кезінде қателіктер кетті деп күдіктенген. Айта кетейік, Doing Business рейтингінде 190 мемлекеттегі бизнес жүргізуге жасалған жағдай бағаланатын. Былтырғы рейтингте Қазақстан 25-ші орында болған. Еліміздегі жаңалықтарға оралсақ, Америка доллардың құнын арттырса, онда теңге құнсызданады. Нәтижесінде құрылыс материалдары қымбаттайды. Баға қазірдің өзінде қатты өскен, халыққа үлкен салмақ түсіп тұр. Сондықтан бірыңғай тұрғын үй бағдарламасы тез арада жүзеге асу керек, және ол әлеуметтік осал топтарға бағытталған абзал. Тұрғын үй нарығындағы жағдайға қатысты экономист Мақсат Халық осындай ой айтты. Сондай-ақ сарапшы ұлттық банк ақша несие бойынша инфляциялық таргеттеу саясатына көңіл бөлу керек деген пікірде. Бірақ егер үкімет индустрияландыру бағдарламаларын тиімді жүзеге асырмаса, қаржы ұйымы оған қол жеткізе алмайды. Ипотекалық бағдарламалар іс жүзінде жемісін бермей отыр. Олар нәтижесіз болса, ұлттық банк те қауқарсыз, деді Мақсат Халық. Жалпы таргеттік саясат 2025 жылға қарай инфляция деңгейін 3%-ке төмендету үшін қажет. Онда ипотекалық бағдарламалардың проценттік мөлшерлемелері де төмендеп, арнайы бағдарламалардың қажеті болмайды. Ал оған қол жеткізу үшін күш салу керек, дейді экономист.
Мен ойымша үкімет тез арада кеңес өткізу керек. Құрылышылар, қауымдастығы, сарапшылар, ұлттық банк бәрі бас қосып, тұрғын үйдің бағасы қаншалықты өз құнына лайық өсті. Соны айқындау керек болып тұр. Баға негізсіз өсуі мүмкін. Өйткені тұрғын үйдің құны тек қана құрылыс материалдарынан құралмайды ғой. Жерді сатып алу бағасы, жұмысшылардың жалақысы бар, бәрін қарау керек. Бірыңғай тұрғын үй бағдарламасы табысы төмен азаматтарға, жетім балаларға, көп балалы отбасыларға бағытталу керек деп ойлаймын. Өйткені ертең бұл топтағы азаматтар мүлде тұрғын үйге қол жеткізе алмай қалуы мүмкін. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Эфирде жаңалықтар жалғастырады. Ортал коммуникациялар қызметінде басталған брифингке қайта оралса, қарптестер, тізгін өздеріңізде. Причине пандемии была перенесена, и вот в большом одном из ведущих новых театров Дубай Опера коллектив театра Астана Балет представит эти два потрясающих полотна: Султан Бейбарс и Султан и простите, Легенда любви. Мы тоже всех приглашаем, кто будет там в период летних каникул с 26 по 30 октября. Мы будем гастролировать в Эмиратах. Что касается 9-го театрального сезона, у нас насыщенные планы. У нас до конца года намечено 3 больших премьеры. Вот. Мои коллеги подробно о них расскажут. Я бы хотел также отметить, что в самое ближайшее время, в октябре месяце, состоятся гастроли на нашей сцене театра на Малой Бронной. Спектакль «Бэтмен. Летучая мышь против Леонида Брежнева». Это потрясающий антрепризный спектакль, который, на наш взгляд, будет очень интересен. Вот. Это будет в неделе театра, которую проводит Министерство культуры и спорта совместно с Акиматом города Астаны, нашим театром. Неделя театров будет объявлена в ближайшем будущем в городе Нур-Султан. Поэтому мы всех приглашаем и очень надеемся, что количество наших зрителей будет расти, что у всех будут зеленые статусы в АШИК. Я вам всем желаю здоровья. Вот, и что мы снова с полным залом сможем приветствовать тот труд артистов, которые они ежедневно проделывают во имя того, чтобы зритель пришел и насладился искусством. Спасибо, Александр Александрович. Нурлан Исмагулович, добрый день. Расскажите, пожалуйста, о планах на 9-й сезон. Как Александр Александрович уже ранее говорил, вся творческая группа в конце октября выезжает на гастроли в Дубай. На сцене Дубай Опера мы представим своих самых два масштабных балета. Это «Султан Бейбарс» и «Легенда о любви». Кстати, у нас есть ролик, вы можете его продемонстрировать нашим зрителям. «Легенда о любви». Да, конечно, спасибо. Уважаемые коллеги. Гастролей нас ожидает приезд педагога-репетитора от фонда Баланчина для постановочной работы балета Джорджа Баланчина «Капричо для фортепиано с оркестром». А также параллельно будет идти активная работа над постановкой нового балета Мукаряма Вахри «Арканы судьбы». Вот. И также в ноябре ожидается приезд педагога из Чехии, который проведет для наших артистов мастер-класс, Станислав Фечо. В декабре у нас ожидается новая постановка балета, современного балета Ксении Зверевой. Это синтез искусств, там, где объединяются все жанры, и не только балета, там и опера, и музыка, и драма, и, естественно, мода. И в начале апреля у нас запланирован премьерный показ спектакля Иржи Киллиана
песни странствующего подмастерья. Ну и, конечно же, мы представим текущий репертуар. Это самые наши лучшие постановки театра, такие как, например, премьерный спектакль прошлого сезона «Козакур-пеший баян Сулу», который имел оглушительный успех у зрителей. Традиционные, естественно, предновогодние показы «Щелкунчика» и многое-многое другое. Нурлан Исмагулович, мы действительно поняли, что у театра в этом сезоне очень разноплановый репертуар. Это и национальная хореография, это и современная неоклассика. Как вы в роли художественного руководителя от театра оцениваете работу артистов? Я очень люблю наших артистов. Я считаю, что артисты театра Астана балет, очень талантливые, яркие, разносторонние и креативные. Меня это очень подкупает. И самое главное, они очень любят свою профессию и свой театр до патриотизма. Спасибо за ответ. Следующее слово, Мукарам, хотим предоставить вам, пожалуйста. Спасибо. Всем доброго дня, всем здравия. Действительно, этот год, этот сезон обещает быть ярким, насыщенным. Будут гастроли. Текущий репертуар, где мы представим уже полюбившиеся спектакли, это премьеры. И одна, ну так скажем, необычная такая премьера, да, для меня. Это мой спектакль, который мы выпускаем в один вечер с Джорджем Баланчиным, что для меня очень тоже волнительно и почетно. Это спектакль «Арканы судьбы». Музыку к этому спектаклю создала казахстанский композитор Карина Абдуллина. Собственно, и сама идея этого спектакля принадлежит Карине. Я влюбилась в эту музыку с первого раза. Она для меня очень ярко, образно проявляет архетипы, связанные с картами Таро. Вот. И я думаю, что оригинальность еще заключается в этом спектакле, потому что этим образом уже более 2000 лет. И по сей день они не были отображены ни в музыкальном, ни в хореографическом виде искусства. И я думаю, что в этом уникальность этого спектакля. Поэтому ждем с нетерпением, приглашаем вас. И я думаю, что этот спектакль тоже будет иметь место в репертуаре. Спасибо за приглашение. А вы, как главный балетмейстер, можете, пожалуйста, раскрыть какие-то интересные подробности будущих премьер театра? Не поняла вопрос еще раз. Вы, как главный балетмейстер, можете, пожалуйста, раскрыть какие-то интересные подробности будущих премьер театра? Премьер наших, да, спектаклей. Ну, вообще, конечно, мы все-таки стараемся сейчас до конца не раскрывать. Пусть это будет некой интригой, да. Так потряс всех этот «Султан Бейбарс», который, ролик которого вы демонстрировали в начале, эта хореография тоже как раз Мукарам Вахри. Поэтому каждый наш спектакль мы стараемся сделать такой вишенкой на торте или изюминкой, или неким сюрпризом, о котором, конечно, в самом начале говорить не хочется, потому что тогда не будет вот этого вот волшебства, за которым люди идут в театр. А нам бы хотелось все-таки, чтобы волшебство было полноценным. Спасибо. Конечно, конечно. Спасибо. Айдана Янула, сөз тізгіні өзіңізде, мархабат. Дайындыңыз туралы айтып өтсеңіз жаңа маусымға. Рахмет, қайырлы күн баршаларыңызға. Білесіздер, Астана балет театры осы 9-ші маусым ашты. Бірақ кішкентай ғана мерзіміне қарамастан, Астана балет осы уақытқа дейін жаңашылдықтарды енгізіп, ауқымды жұмыстар атқарды. Өз басым мен бұл театрда 3-ші маусым жұмыс атқарып келем. Көп нәрсе үйрендім осы уақытқа дейін, азда болса. Қасында жүрген әріптестердің, басшылардың, мұғалімдердің берген тәлім-тәрбиелері бойыма сіңіріп, әрі қаратай қазақ өнерін дамытуға деген үлесімді қосқаныма өте қуаныштымын. Бізде, мысалы,
алдау жоспарланған қойылымдарға, балеттерге әртістер біз екі айлап, үш айлап дайындаламыз. Өткені, мысалы, белгілі бір балет талатын болсақ, оның нақышынан келтіріп, оның өмір баянын, болған тарихын, нені түсіндіретін екенін бәрін бойымызға сіндіріп, соны көрермендерге айқын жеткізе білуіміз керек. Біздің айтып өткеткендей, ұлттық балеттеріміз жаңа да қойылымдар көптеп жүргізіп жатыр. Жаңа сезоннан көп деген жаңалықтарды күтіңіздер. Себебі ұлттық балеттерімізді ата-бабамыздан қалған мұраны көздің қарашығындай сақтап, жастарымызға деген өнер ретінде қалыптасуымыз керек. Себебі қазіргі жаста таңда жастардың патриоттық сезімін еліне, отанына деген сүйіспеншілігін қастерлеп, соны дәріптеуіміз керек. Біз оны қалай береміз? Біз өзіміз балет тілінде өз өнерімізді сол балет тілі арқылы жастарға өнеге ретінде көрсетеміз. Оған шектеліп, қазақ өнерімен ғана шектеліп қоймай, шетелдің әлемге әйгілі балеттерін өз сахнамызда да сомдап шығарамыз. Шетел сахнасында да бағындырып, өз ұлттық нақышта қойылған балеттерімізді қоямыз. Жақында Түркістан қаласында болатын ұлттық балетімізді көрсетеміз. Ол балеттерде қазақ рухын, қазақтың нақышын, өзіндік стилін көрсететін нағыз айшықты туындылар бар. Рахмет, Айдана Янала. Құрметті көрермендер, сіздер орталық коммуникациялар қызметінде Астана балет театрының жаңа маусымына арналған брифингті көрдіңіздер. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматының Алатау ауданына қарасты Алғабас шағын ауданы қалаға 2014 жылы қосылған. Содан бері 7 жыл өтсе де шағын ауданның инженерлік желілері әлі толық жүргізілмеген. Сол себепті жол да ойқы-шойқы. Ал көшедегі жарық мәселесі тұрғындардың бас ауруына айналған. Кеш батса далаға шығу мұң. Алғабас тұрғындарымен кездесіп қайтқан тілшіміздің бейнематериалы. Маржан көшесінің тұрғындары жауын шашын басталса, қопарылып жатқан жолмен қалай жүреміз деп уайымдайды. Жаңа құбырлар тартылғанымен, жерді қазу жұмыстары барысында ескілері жарылып, шұңқырларға су жиналуда. Ал жаңа тартылған құбырлардың сапасы да күмәнді, дейді тұрғындар. Желілерге тартылған жаңа су құбырлары стандартқа сай келмейді. Яғни сапасын ашар, әрі жер бетіне бекітілген нормадан жақын орналастырылған. Сондықтан көшемен ауыр жүк көліктері жүргенде салмақ түсіріп, құбырлар жарылады. Осы үшін көп көшеге асфальт төселмей жатыр. Алғабас шағын ауданында мүлде жарығы жоқ көшелер де бар. Электр желілерін жүргізу өткен жылы ғана қолға алынған. Ал жартылай жарықтандырылған көшелерге қатысты жобалық сметалық құжаттамада электр бағандары ауыстырылады деп көрсетілген, дейді Әсет Сыздықов. Жұмыстың нәтижесі жобамен сәйкес келмейді. Порталда көрсетілген тендерлік құжаттарға сәйкес сметада электр бағандары қарастырылған, яғни жарық беруші құралдарымен бірге. Ал шын мәнінде бағандар барлық жерге орнатылған жоқ. Ескі ағаш бағандардың басына жарық беретін құрылғы ғана қойылды. Әсет Сыздықов осы мәселе бойынша тұрғындардың атынан қалалық энерготиімділік басқармасына хат жазған. Басқармадан бір ай ішінде ағаш бағандар темір бағанға ауыстырылады деген жауап келген. Алайда басқарманың баспасөзге жауапты маманы ресми хатты қате жауап деп қысқа қайырды. Ал жергілікті әкімдік тапсырыс беруші қалалық энерготиімділік басқармасы деп отыр. Екінші мәселесі бар. Частично неосвещённый дейді. Мысалы, мына көшенің басында бір-екі жерінде ғана жаңағы апораға освещение қойылған, қалған жағында жоқ. Ондай 515 көше болған. Олардың жаңа тапсырыс беруші басқармасы, жаңа айтып өткен қалалық энерготиімділік басқармасы бұл жұмыстарды да осы қараша айының басында бастап, келесі жылы бірінші жарты жылдыққа шейін толық аяқтаймыз деп отыр аудан бойынша. Алғабас ықшам ауданында инженерлік желілердің құрылысы 2022 жылы аяқталады деп жоспарланған. Ал жол төсеу 2023 жылға дейін созылады. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы.
Түркістан мен Орал қаласында есірткіні ерекше әдіспен жасырып сатпақ болғандар ұсталды. Ал солтүстіктегі Тайынша ауданында 40 тонна жасам құрлаған екі азамат қолға түсті. Соңғы тәулікте болған кейбір оқыс оқиғалар тізбегі келесі топтамада. Орал қаласында саябаққа есірткі жасырған екі тұрғын ұсталды. Күдіктілерді ұстау үшін полиция қызметкерлер ұзақ уақыт ізгескен. Олар көп мөлшердегі есірткімен сол тәріздес улы дәріні жасырмақ болып жатқанда қолға түсті. Тінту барысында екі азаматтан амфетамин дәрісінің 55 данасымен ірі мөлшерде ұсақ есірткі табылды. Есірткіге ұқсас заттар сараптамаға жіберілді. Ал күдіктілерге қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. Түркістан облысы Сайрам ауданында газет көріп есірткі сатпақ болған азамат ұсталды. Ол бұрында дәл осындай іспен сотталған анықталды. Күдіктіні тінту кезінде үш келі марихуана тәркіленіп бірден қамауға алынды. Ал оның осыған ұқсас басқа қылмыстарға қатысы бар ма жоқ па, ол тергеу барысында анықталмақ. Солтүстіктегі Тайынша ауданында 40 тонна жасамық ұрлағандар ұсталды. Астықтың бұл түрін ұрлағандар алыстан келмеген Тайынша ауданының екі тұрғыны болып шықты. Жедел тергеу тексеру барысында олар үнемі ұрлық істеп келгені әшкере болды. Тіпті басқа да қылмыстарға қатыстар бар екені анықталды. Күдіктілер жасамықты екі КамАЗ, екі зилмен тасымалдаған жүк тиегіш сияқты басқа да ауыр техникаларды пайдаланған. Ұрланған өнімді осы аудандағы ауылдардың біріне өткізіп отырған. Олар ұрлаған жасамықтың бір бөлігі алынды, қылмыстық іс қозғалды. Ал екі күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал шығын сомасы 11 миллион теңге. Қырғызстанда елдің бұрынғы премьер-министрі Джоомар Тоторбаев қамауға алынды. Ол Кумтор алтын кен орнын игеру жобасын жүзеге асыру кезіндегі сыбайлас жемқорлықпен байланысты тұтқындалған. Тергеу Тоторбаевқа қызметін пайдаланып экологиялық сараптама жасау кезінде мемлекеттік комиссияға қысым көрсетті деп айып тағып отыр. Ол шетелдік компания мүдделерін қорғап, Лысый мен Давидов мұздықтарын жоюды бұйырған. Тергеу жалғасуда, іске қатысты тағы бірнеше шенеунік қамауға алынған. Ауғанстандағы гуманитарлық дағдарыстың алдын алу үшін халықаралық қауымдастықтың тарапынан шұғыл әрі тұрақты көмек қажет. Біріккен ұлттар ұйымы босқындар жөніндегі жоғары комиссары Филиппа Гранде елге сапары барысында осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, тәліптер билік басына келгенге дейін 18 миллион ауған, яғни халықтың жартысынан көбі кедейшілікте өмір сүріп, гуманитарлық көмекке зәру болған. Ал Талибан билігі басып алған соң ашаршылық күшейіп, мәселе тіпті ушыққан. Айта кетейік, бұған дейін Ауғанстанға қасты Женевада өткен конференцияда донорлар 1,1 миллиард доллар қаржы бөлуге келіскен. In the last few months alone, соңғы бірнеше айда әскери қимылдардан елде жүздеген мың адам баспаналарын тастап көшуге мәжбүр болды. Олардың көбі қазір ашық аспан астында ұйықтап күнелтіп жүр. Азық-түлік аз, ал дәрі-дәрмек жетіспей жатыр. Гуманитарлық тұрғыдан елдегі ахуалды өте мүшкіл деп бағалауға болады. Венесуэланың Каракас қаласында халық екпе орталықтарының алдында ереуілге шықты. Жиналғандардың арасында егде жастағы тұрғындар көп. Наразылар биліктен коронавирусқа қарсы вакцинаның екінші дозасын талап етті. Мәселен, көбі осыдан 4 ай бұрын Спутник V препаратының бірінші дозасын ғана қабылдаған болатын. Ресейлік мамандардың айтуынша, Спутник V вакцинасының екі компоненті арасында 180 күнге дейін ғана кідіріс жасауға болады. Айта кетейік, Венесуэлада көбінесе ресейлік Спутник V мен қытайлық Синофарм препараты қолданыста. Бүгінде ел тұрғындарының 15% ғана толық егілген. Оңтүстік Корея алғаш рет өрт сөндіруге арналған дрондарын көрсетті. Тілсіз жаумен күресте қолданылатын сатылардың биіктігі 70 метрден аспайды. Сондықтан зәулім үйлердің жоғары қабаттарына өрт сөндіру үшін от лаулап жатқан ғимаратқа кіруге тура келеді. Енді мамандарға пилотсыз ұшатын құрылғылар көмекке келетін болды. Оңтүстік Чхунчхонь өңірінде өткен жаттығуда дрондар сынақтан өтіп өрт сөндірілді. Бейнекамералармен жабдықталған біреуі өзге құрылғыларға от ошақтарының орнын хабарлап тұрды. Ал олар өз кезегінде сол жерлерге өрт сөндіретін арнайы сұйықтық шашқан. Дронда орнатылған камералар ғимарат ішіндегі адамдарды да көре алады. Сондай-ақ үй шатырына респираторлар мен оттек маскаларын жеткізетін аппарат бар.
Ол сондай-ақ төменге салмағы 60 келі манекенді түсірді. Бортында 3 астронавты бар Чжэнь Шоу 12 ғарыш кемесі Қытай орбиталық станциясынан шығып жерге оралмақ. Бұл Қытай космонавтикасындағы ең ұзақ сапарға айналды. Мамандар ғарышқа алғаш рет 90 күнге жіберілген. Осы уақыт аралығында астронавтар салмақсыздық күйінде станцияда құрылыс жұмыстарын жүргізді. Болжам бойынша кеме Қытайдың солтүстігіндегі ішкі Моңғолия автономды ауданындағы Дунфэн полигонына қонуы тиіс. Жоспарға сәйкес халықаралық жобаларды жүзеге асыруға арналған станция 2022 жылы іске Тәжікстан астанасында Шанхай ынтымақтастық ұйымының мерейтойлық саммиті басталды. Душанбедегі жиынға 9 мемлекеттің басшысы қатысып жатыр. Қазақстанмен қатар Тәжікстан, Өзбекстан, Пәкістан сынды мемлекеттердің басшылары бар. Жиында қаралатын мәселелер көп. Терроризммен күрес, экономикалық байланыс және тағы басқа. Қазір осы жиынды тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз.